2023 жылдың 3 наурызынан бастап азаматтардың банкроттық рәсімдерді қолдану туралы арыздарды қабылдау басталды. Қазақстан Республикасы азаматтарының төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттық туралы заң бойынша банкроттыққа өтініш бергісі келетін қазақстандықтар 3 жолдың бірін қабылдай алады. Олар соттан тыс банкроттық, сот банкроттығы және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру. Соттан тыс банкроттық рәсімінде борышкердің қарызы 1600 айлық есептік көрсеткіш көлемінен аспау керек және қарыз ең кемі 12 ай төленбеуі тиіс. Ағымдағы жылы ол 5.520.000 теңгені құрайды. Судебное банкротство предусматривает. Ал сот банкроттығы кезінде борышкердің қарызы 5.520.000 теңгеден көп болуы қажет. Яғни 1600 айлық есептік көрсеткіш көлемінен асуы тиіс. Және қарыздарын соңғы 12 ай бойы төлеуге қабілеттері болмағаны ескеріледі. Бұл жерде тек несие ғана емес, басқа да қарыздар да есептеледі. Соттық банкроттық мерзімі 6 айды құрайды және оны ұзартуға да мүмкіндік қарастырылған. Сонымен бірге судья соттан тыс және соттық банкроттығының салдары жөнінде айтып берді. Бұл дегеніміз кейінгі 5 жылда несие алуға тыйым салынады. Ал екінші рет банкроттыққа өтінішті 7 жылдан соң беруге мүмкін болады. Сонымен бірге 3 жыл бойы қарыз алушының қаржылық жағдайына мониторинг жүргізіледі. Третья процедура – это процедура восстановления. Үшіншісі ол төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімі. Бұда қарызды сот арқылы төлеу мүмкіндігі бар. Яғни қарызды 5 жылға бөліп төлеу қарастырылған. Төлем қабілеттілігін қалпына келтіруде қаржы басқарушысы көмек бере алады. Оны жақсартуда мүлікті сату немесе жалға беру жолдары бар. Дебиторлық берешекті өндіріп алу, бағасы төмен жаңа тұрғын үй алу үшін тұрғын үйді сату немесе айырбастау мүмкіндігі бар. Сонымен бірге борышкерді жұмысқа орналастыру да қарастырылған. Бұл жердегі басты басымдықтар мүлік борышкердің иелігінде қалуы, қарыздың бір бөлігін есептен шығару, банкрот мәртебесінің берілмеуі және қаржылық мониторинг жүргізілмеуі. Алимент бойынша басқа адамның өмірі мен денсаулығына келтірілген зиянды өтеу жөніндегі, сондай-ақ қылмыстық құқық бұзушылықтар бойынша залалды өтеу жөніндегі борыштар есептен шығаруға жатпайды. Соттан тыс банкроттық туралы өтінішті электрондық үкімет веб-порталы арқылы беруге болады. Соттық банкроттық және төлем қабілеттілігін қалпына келтіру туралы өтініштерді сот қабылдайды.